ерте ерте ертеде бір бақта көкөністер бір бірімен тату тәтті өмір сүріпті олар бір бірімен ешқашан сөзге келмеген екен дегенмен күндердің күнінде олардың арасында бір дау туа бастапты бақтың бақшасы менмін бұл бақта өзімнің жасыл көркіммен әзілкеш мінезіммен ерекшеленемін Ешқайсың менімен теңесе алмайсыңдар деді бұлданған түрімен жасыл қияр ой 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 сонша дауыс көтеріп не болды шындығына келгенде бұл бақта гүлдей жайнап жаңарған қыздай құлпырған бақтың ханшайымы менмін деді қызыл қызанақ тү қызанақ қойшы сенде, өзің тым қатты бағалайсың бұл жерде ерекше түрмен, ұзын бойымен ерекшелетін мен емес пе бақтың сұлу жігіті сол себепті бақтың иесі менмін құлпырған түрлерінен не пайда ешқайсысың мен секілді адамға пайда бере алмайсыңдар сондықтан мен бағалымын мен бақтың есі. хм менің сөйлемегенім қате болар мен сыртыммен барлығын жылатсам да жан дүнием сондай мейірімді деп биязда мұңын айтты бұларың не сендердің үлкенді сыйламайсыңдар ма жасым қырыққа келіп қанша жасқа келсем де бақтың есі болуға таласқан емеспін себебі бақтың есі, онсыз да біз себебі барлығымыз өзіндік пайдамыз бар адамдар соған қарай бізді қажетіне жаратады біз тату болсақ бақта барлығымыз бақытты өмір сүре аламыз деп барлығын 40 қабат бірлікке шақырады барлық көкөністер ойланып өз істерінің дұрыс емес екенін түсініп бір бірінен кешірім сұрап бұдан былай жанжалдаспаған екен барлығы осылайша тату тәтті өмір сүріпті